Хабар арнасының тапсырысымен түсіріліп жатқан кезекті телехикая шытырман оқиғаға толы. Сериалдың аты айтып тұрғандай, кинотуындыда екі жас арасындағы махаббат сезімі суреттеледі. Біздің қазіргі түсіріп жатқан «Тағы да сүй» атты сериалымыз шытырманға толы. Құдай қаласа, алдағы уақытта көпшіліктің көңілінен шығатын туынды болып, халыққа оңай қабылданады деп сенеміз. Сценарий авторының айтуынша, ғашықтар арасындағы қызықты оқиғалар көрерменге ой салады. Тіпті телехикаяның сценарийі түсірілім барысында бірнеше мәрте өзгертілген. Бұл сценарийді біз жаздан бастап концепциясын құрдық. Біз дегенде, яғни төрт сценарист, оның ішінде Жамал Жақсытай, Әсел Кәрібай, Рахым Диана және мен Диляра Нүкен. Осы сценарийді жазғандағы басты мақсатымыз, яғни қазіргі жастардың, кәрістің, түріктің киноларынан алшақтатып, біздің отандық киноларға қарай тарту. Бұл жоба біздің барлығымыздың тәжірибеміздегі ең алғашқы жоба, яғни дебютіміз. Сондықтан енді барлығының ойынан шығады деген ойдамыз. Сондықтан бар күшімізді осы сценарийдің ешбір қатесіз шығуына бар күшімізді салдық. Аталған туынды 12 бөлімнен тұрады. Сериалдың әр бөлімінде жаңалық бар. Басты рөлді сомдаушы актриса Нұрсәуле Әбубәкірованың бұл кино әлеміндегі алғашқы қадамы екен. Маған бұл сериалда ұнағаны жастарға арналған сериал. Сценарийді оқыған кезде бірден өзіне ұнап қалды басты кейіпкер Мерей. Мерей өте байсалды, ақылды, тік мінезді қыз, өзін айтқанынан қайтпайтын, бірақтан сонда да жүрегінде мейірімі бар, ерке бір жағынан, сондай сүйкімді қыз. Сол қыздың рөлін ойнау мен үшін өте қызықты, барлық қызық болып жатыр мен үшін. Ал туындыдағы тағы бір кейіпкер Аянның рөлін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің 4-ші курс студенті Шалқар Құдайберген сомдайды. Актер бұл кейіпкердің рөлін ойнау оңай емес екен дейді. Бұл рөлдің маған негізі қиын жерлері. Аян деген жалпы негізі өзі тік мінезді. Ол қыз деп бөлмейді, ерке, ешкімге мойын сұңғысы келмейді. Өте адамға тискен жақсы көреді. Негізі мен өмірде өзім конфликтқа жоқпын. Содан кейін маған кішкене бұл сценада конфликт болған жерлер кішкене қиын болды. Ал адамға тиісу, там қалжыңдау, басқа жағынан бәрінен мен өзіме қатты ұқсаттым, өзіме қатты келді маған бұл образ. Маңыздысы сол, шығармашылық топ бұл сериал махаббат тақырыбындағы бұрынғы телехикаялардан күрделі әрі қызықты болатынына сендірді. Көрермен жаңа туындыны ағымдағы жылдың күз айында хабар арнасынан тамашалай алады.